Сәлем достар, видео бастамастан алдымен арнаға жазылып лайк басуды ұмытпаңыздар. Бүгінгі видеода сіздерге Леонардо да Винчидің құпиясы мен сырын айтатын боламыз. Видеоны соңына дейін тамашалаңыздар, өте қызықты болады. Сіздермен бірге біле арнасы. Флоренцияның бір аймағында Пьерода Винчи деген нотариус пен диқаншы отбасынан шыққан Катерина деген қыздың баласы. Вероккионың суреті өнері саласындағы шәкірті, тез арада ұстазын басып озған Леонардо да Винчи бастапқыда Флоренцияға саудагершілікпен айналысады. Артынан князьдер сарайларында шығармашылық ірі жоспарлар ұсынып, еш түсініксіз таппайды. Әбден көңілі қалған ол 1516 жылы қаңтарда король Француза ұсынысымен Францияға көшіп кетеді. Ғұмырының соңғы 4 жылын осы жақта Клоу Турендегі қамалында бастаған істерін аяқтаумен өткізеді. Леонардоның қазіргі біз атап жүрген мәнді тегі болмаған. Да Винчи қалашығының шыққан дегенді білдіреді. Оның толық есімі Италия тілінен аударғанда Леонардо ди Сер Пьеро да Винчи, яғни Леонардо Винчилик Пьеро мырзаның ұлы. Леонардо да Винчи Мона Лиза суретін салған. Бұл оның ең әйгілі шығармасы. Деректері бойынша суретте 1479 жылы өмір сүрген Лиза атты әйел бейнеленген. Ал кейбір деректер бойынша суретте Леонардоның өзінің әйелі келбетіндегі суретін салды деген дерек бар. Оның себебі суреттің аты Мона Лиза, яғни итальян тілінен аударғанда Майя Леди дегенді білдіреді. Сонымен қатар суреттің шын аты Мона Лиза емес, Джоканда деген дерек шықты. Осындай аталу себебі суретте Франческо дель Джоктың әйелі бейнеленуі мүмкін деген болжам бар. Кезде осы сурет өте бағалы болып саналады. Бұл сурет Парижде оқ өтпейтін әйнекпен қапталып сақталған. Қазіргі кезде ол $7 миллион шамасында бағаланады. Оның тірі кезінде ел мойындаған туындысы пистолетке арналған кілтпен қосылатын дөңгелек құлып. Бастапқыда сирек қолданылатын бұл тетік 18 ғасыр ортасында қарай дворяндар арасында, әсіресе кавалерияда кең таралған. Ат құрылымында да ізін қалдырған. Атап айтсақ, Максимилиандаған сауыттарды пистолетпен ату үшін жеңімен бірге қолғап жасай бастады. Дөңгелектің құлпының сәтті шығарылғандағы сонша ол тіпті 17 ғасырда қолданыста болды. Данышпан адамдардың туындылары уақыт өте бойындалып жататыны сияқты. Леонардоның ойлап тапқандарының көбісі кейін толықтырылып, өзгертіле, жетілдіріп, бүгінгі күнге дейін қолданыста болып келеді. Мысалы, Леонардо да Винчи ауаны сығып, құбырлармен жүргізетін құрал жасап шығарған. Бұны пештерді жағудан бөлмелерді жетілдіруге дейін қолданылады. Адамның су астында көп уақыт болуы мүмкіндігі Леонардоның қызықтырған. Бұл одан бұрынғы соңғы ғалымдарды да қызықтырған болатын. Мысалы, Баттиста Альбертті Неми көлі түбінен кейбір Рим кемелерін көтеруді жоспарлаған. Леонардо болса жай жоспарлап қана қоймай, су өткізбейтін теріден жасалатын сүңгуірлердің костюмының жобасын жасады. Костюмның омырауына сүңгуірлердің көтерілуін жеңілдету үшін ауамен толтырылған көлем ұлғайтқыш қалтасын болған. Леонардоның сүңгуір демалу үшін оның қалпағын су бетіне жүзетін күмбезбен жағалайтын икемге келетін түтікпен жабдықталған. Леонардо да Винчидің қазіргі тікұшақтық атасын сызбанұсқадан жасағанында барша мәлім. Винтеннің ұзындығы сызбаға сәйкес 4,8 метр болуы тиіс делінген. Ғалым жоспарына сәйкес ол металл оконстовкасы полотонмен жабылу керек. Винт осының айналасында жүрген адамдардың Рейхстагтың итермеуімен айналдырды.
леонардо өз жұмыстарында егер винт механизмі біркелкі жақсы жасалған болса, яғни еш айырылыс тексіз және тез айналдырса, онда ол ауада қолдау тауып биіктеп ұшып кетеді деп жазған. Адамды жүзіп итеруге керекті маңызды дүние құтқару дөңгелісі. леонардоның бұл тапқаны қазіргі кезде еш өзгеріссіз қалды деуге болады. Жүзу қарқынын үдету үшін ғалым өзіндік қолғап ойластырып жасады. Бұл біртіндеп бүгінгі астыға айналды. Сену қиын, бірақ леонардо қазу үшін емес, қазылған заттарды көтеру тасымалдау үшін экскаватор ойлап табады. Ғалымдардың пайымдауынша, экскаваторлардың Арнау өзенінің арнасына өзгерту жобасына керек болған ені 18 метр, ұзындығы 6 метр болатын шұңқыр қазу жоспарланған. Автордың суреттері қазатын машина емес, шұңқырлары өлшемдері жайлы ақпарат береді. Ал достар, осы видеода өз аяғына жетті. Егер сізге видео ұнаған болса, онда міндетті түрде арна жазылыңыз және лайк басыңыз. Арнаның даму жолында өз кірпішіңізді қалап кетіңіз. Бүгінге осы. Біле жүр, әрдайым күле жүр. Сау болыңыздар.